Можно просьба вас зарегистрируйтесь в листе регистрации, чтобы присутствовать, выслушивать. Фамилия, имя, отчество, что местный житель, телефон и что отчество участвуете. Все их поймешь?
Кто у нас там? Кто? Опять-таки. На корректор бы я? Корректор. Алло. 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 Ani yine çöze Меди чахра видит, экзамен уже там давалимиш. Экзамен бастал бывал в мектептерде, не? Энте ма или мектеп на экзамене? А энте хаши басталады? Билим, ауылда өтіп, дейді, тоғын шығасы, онда шығасы қасы жатыш. Энте табайдай көрі мағасы оқушылар. Ауылда қатыр. Сауымен писалды? Мына то, мына мектеп средний ма или средний? Вот мектеп. Жетім адамыз істейді.
Балон мен опросу. Ошондо эки чеки болуп отурат. А. Эсе кийин чеки болуп отурат, мисалы, сата салат болот. Ben bir amcası. Ben bu ya. Pastası. Pastası. Çok ödüyor musun? Nasıl yalan yoktan? Bu ne? Abi şimdi bir etmet kadar anlasın. Bir etmet kadar anlasın. Bir etmet kadar anlasın. Роза, сам был никогда бассейн. А, он никогда. Потому что я на департамент экологии тоже мало мне этот косвенно. А прямо и передо мной? Я, я. Қалқадайты бір екі рет жинал ташып кеткен асын. А, осы кісілерген ғой. А, е, е. 20 27 жылда. 6 жыл кеткен бізде, е. Е, 22 жылда. Мен мен айтып жүрмін, көрдің кісілер. Мен деген ғой. Осы кісілер. Айнан сұрап. Біз оны мына ғой. Шынан қоясаш, ана жиналыс отырмыз. Біз өткенде сол 22 жылда өткізгеміз жиналысты. Сіз де бар, біраз жігіттерді танып тұрмайды адамдар. Соны біз өткенде соны өткіздік те, кейін министерстводан рұқсат алдық та, ана разведкадан. Но бізде просто ана бір компаниямыз бізде бір болған, бір компаниямыз сол бізді просто подвел да. Сол ана уақытша техникаларды бермей, адамдарды бермей, нетпей, согласование болғанда, но біраз причина болған оларда да. Соны біз 23-ші былтыр, 22-ші жылда, 23-ші жылда біз соны СМА-дық разведкіні. Бізде проект бойынша 23-ші жылда былтыр біз полностью бітіруіміз керек разведкіні, да? Разведкаларды бітіріп, кейін подсчет запасы, подсчет запасы утверждениесі по Новостока снежеда. И біз уже, после этого уже в долбочном работаларға мы должны были приступить. Это уже бастау керек, да? Ахазуға нету вес ондай полностью. Но мынандай ситуация болды да, кейін біз оны қазір создырып жатырмыз да, 24-25 жылға шейін разведкада. Сол үшін бізде министерство айтты да, экологтар да айтып жатыр. Оны создырсаңдар, тағы да мынандай процедура өткізу керек деп та. Біз айттық, біз өткенбіз дедім, біз халықтың кездескенбіз. Оларға бәрін түсіндіріп айттық десек, но экологический кодекс бойынша оны тағы да өткізу керек деп. Сол үшін біз оны
отырмыз сіздермен бірге. Қазір экологымыз Дима қазір бәрін түсіндіріп айтып берейін. Басшы жүрді тематика сол ғой, разведка. Разведкаларды біз оны мынадай открытый способом қазбаймыз оны. Өткенде де сізге айттым ғой мен. Ана станоктар, станок бар, мынандай агрегат шурфы деген бар ғой, былай былай тесетін бар. Соны былай былай тесет, сосын біз соны шығарамыз, лабораторияға тапсырамыз. Лаборатория бізге айтады, мына блокта бар ма, алтын жоқ па, алтын біз оны өзіміз де білмейміз оны. Бар ма, жоқ па ішінде, да? Соны өткенде барын, басшот запасы бар, полностью разведканы барын бітіргенде, Восток Азнедраға барын қағаздарды тапсырып, басшот запасы утверждение істейміз, кем үшін біз білеміз, қай блокта бар, қай блокта жоқ па? Қай жерде бар? Может, вообще түкте жоқ та оны? Біз білмейміз ғой оны, сол үшін экологический кодекс бойынша сіздің кездесуіңіз керек, халыққа түсіндіріп айтуымыз керек, мана мынандай жұмыс бастап жатырмыз, бастаймыз деп. Келесі расчет запасов утверждения істегенде уже білеміз лабораторное исследование бойынша, міне мына жерде алтын бар деп. Кейін уже тағы да план горных работ деген бар. Саламатсыз. План горных работ деген бар. План горных работ болу үшін еткенде біз тағы жиналамыз. Тағы жиналамыз, уже айтамыз. Оны уже кейін уже бізде мынандай требование бар да, именно из числа местных исполнительных органов, из числа местных жителей біз оны жұмысқа қабылдаймыз деп. А қазір бізде только разведка, да, оны разведкасы оны тіпке қазір айта алмаймыз. Сосын қазіргі чахтың орны бар. Аха. 300 метрдей ана ылғи таудың бетінен қазір. Аха. Әлде жатыр ғой біз. Жатыр ма? Екі уақытта жаңа ұлғайтып отыр. Сіздер 6 жыл келген бетіңіздер ғой, 27 жыл ма ғой оны тексерілген бе? Разведка болған. Басқа жерде жоқ. Жоқ, оны мешітте көп көп, блоктар көп қой. Өткенде блоктар көп, территориясы өте көп та оны. Сол үшін бізге 6 жылға берген разведкаға да, 6 жылға. Соны нетуге де, оны біз білмейміз оны, біз 1 жылдан разведка сияламыз ба, 2 жылға. Но біз проектке қазір 24-25 2 жылға нетватымыз. Қазір мынаны бәрін өткізіп, кейін біз адамдарды мобилизование істейміз да, агрегаттарды бәрін әкеліп, и куда класса бастаймыз. Бұл ақтас бар. Аха. Шөресі 5-6 тілі де болады қалады дейді. Ол ақтас жүрген жеті алтын жүрмін жоқ. Әп ақтас. Оны ақсақал только лаборатория айтады да. Оны біз ана грунт бар ғой, грунт тастанымына бар лабораторияға өтіп тапсырамыз ғой. Сен лабораториядан кейін оны бізге айтады. Бар ма мына квадратта, жоқ па мына квадратта деп. Біз оны өзімізді білмейміз ғой. Геологтарды барады анау молоточек бар ғой мына. Балатты тастарды былай ұрады, былай ұрады. Тоже 100% гарантия жоқ қой, бар ма, жоқ па оны. Лаборатория тексереді оны, бәрін қарайды. Сол. Там сколько осталось? Минут осталось. Может, начнем, да? Или 12 ровно начнем? Вообще, ну хотя, в принципе, давайте сейчас включим. Мына сюретке түсіре салшы, бұл қазір айтады мына сюретке. Общий планды, потом былай бізді, мына кісіні, былай-былай. Это 5-10 сюреттерді айымай сюретке түсіре бер. Өзінің сүртіне де түсірмесі. Мысайым ұқсалсы. Сосын былай түсіре сал, мына жерде былай тұрып, мына жерде ана да бізді и так, вот там представитель акимата. Открыть слушание. Да, открыть. Да, открыть, выбрать секретаря и регламент проголосовать. Два вопроса надо.
А председатель сол общественного слушания на нас сызбула сызер? Я. А секретарь Манаксы болады, да? Бар, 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 да, предлагаю свою кандидатуру в качестве секретаря. Просьба проголосовать, кто за? За секретаря. Да. Против, воздержавшись, нет, единогласно. И следующий вопрос. У нас надо проголосовать за регламент общественных слушаний. Регламент предлагается 10-15 минут доклад, потом 10-15 минут обсуждения, и потом подведение итогов и закрытие. Кто за такой регламент? Так, единогласно. Так, все, теперь для открытия представителя Акимата. Слово скажите. Открытие. Общественное слушание. Общественное слушание открыто. Так, сейчас вашему вниманию предлагается видеодоклад по данной теме, потом дальше мы его обсудим. Дәнекер жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің берілген учаскесі бойынша қоршаған ортаға әсерге экологиялық рұқсат алу бойынша қоғамдық тыңдауларға баяндама. Осы қоғамдық тыңдаулар Қазақстан Республикасының 2021 жылғы 2 қаңтарындағы экологиялық кодексінің 96 бабының талаптарына сәйкес көзделіп отырған қызметтің әсеріне экологиялық рұқсат алу үшін материалдар бойынша ұйымдастырылған. Берлин учаскесіндегі қатты пайдалы қазбаларға барлау Абай облысының Жарма ауданында N44-114-10B-5V-11-12-16-17 блоктарының шекараларында қатты пайдалы қазбаларға барлау жоспары түзету шеңберінде жүзеге асырылады. Берлин учаскесінде пайдалы қазбаларды барлау бойынша белгіленіп отырған қызметтің әсеріне Шығыс Қазақстан облысы бойынша экология департаменті экологиялық заңнамаларға сәйкес жүргізілген скрининг нәтижесі бойынша кәсіпорынға белгіленіп отырған қызметтің әсер етуіне скринингтің нәтижелері туралы немесе қоршаған ортаға әсерді бағалауды қамту саласын айқындау туралы берілген қорытындыда көрсетілген белгіленіп отырған қызмет түріне қоршаған ортаға әсерді бағалау міндетті деп танылған. Әсерді бағалау жұмыстарының нәтижесі бойынша ықтимал әсер ету туралы есеп әзірленіп, 2022 жылдың 2 тамызында қоғамдық тыңдауларда жарияланған. Есепті қарастыру нәтижесінде және өткізілген қоғамдық тыңдаулар нәтижесінде Шығыс Қазақстан облысы бойынша экологиялық департаменті 2022 жылдың 18 тамызында номері KZ48VVX001-42997 қоршаған ортаға әсерді бағалау бойынша қорытынды берді. Осыған сәйкес белгіленген қызметті іске асыруға жол беріледі. Бұған дейін 2022 жылы қоғамдық тыңдаулар өткізіліп, Абай облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы мемлекеттік мекемесі берген 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап 2023 жылдың 31 желтоқсанына дейінгі жарамды кезеңге 2022 жылғы желтоқсанның 22-сіндегі номері KZ21VCZ01-16-16-31 әсер етуге экологиялық рұқсаты алынды. Алайда бұрын жоспарланған кезеңде 2023 жылы жоспарланған қызмет қаржыландырудың болмау себебінен іске асырылған жоқ. Дәнекер жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 2024-2025 жылдары Берлин учаскесінде барлау жоспарының жұмыс бағдарламасымен бұрын бекітілген көлемде геологиялық барлау жұмыстарын жүзеге асыруды көздейді. Осыған байланысты кәсіпорын түзетілген барлау жоспарына Абай облысының Жарма ауданындағы N44-114-10B-5V-11-12-16-17 блоктар шекарасындағы қатты пайдалы қазбаларға барлау жоспары әсер етуге экологиялық рұқсат алу рәсімімен қайта өтеді. Әсер етуге экологиялық рұқсат алу материалдарының құрамы келесі. Қоршаған ортаны қорғау бөлімі бар белгіленген
мемлекеттің жобалық құжаттары, эмиссиялар нормативтерінің жобасы, қалдықтарды басқару бағдарламасының жобасы, өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасының жобасы, қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспарының жобасы. Белгіленген қызметті іске асыру аумағының шекаралары Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігімен берілген 2021 жылдың 24 ақпанындағы номері 12-47-EL қатты қазбаларды барлау лицензиясымен бекітілген. Кен учаскесінің аумағы 6 блоктан тұрады. Жұмыс аумағының кеңістік шекарасының аумағы 8,164 километр квадрат. Тәнекер жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс жүргізу лицензияланған аумағы әкімшілік бөлу бойынша Шығыс Қазақстан облысының Жарма ауданы Қапанбұлақ ауылдық округіне жатады. Және Қапанбұлақ ауылынан 15 километр қашықтықта оңтүстік батысқа қарай орналасқан. Берлин лицензияланған учаскесінен 8,5 километр шығысқа қарай Семей-Алматы трассасына өтеді. Трассадан лицензияланған учаске алаңына жаңбыр кезінде қара жолмен өтуге мүмкіндік төмендейді. Қыс мезгілінде қар үйіліп қалады. Қоршаған ортаға әсерді бағалау процедурасы шеңберінде лицензияланған аумаққа бөлінген жердің шекаралары Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерватының Тау-Дала филиалының Жарма орманшылығы шекаралары және Қазақстан Республикасының Қызыл кітабына енген қара дегелектің ұялары орналасқандықтан барлау жоспары жүргізілген учаскелердің шекаралары жоғарыда аталған учаскелер кірмейтіндей түзетілген. Перспективалық учаскелерде кеннің минерализациялану параметрлерін анықтау мақсатында дала жұмыстарының ішіне топогеологиялық, тау-кен үңгіме, ұңғыма, геофизикалық, гидрогеологиялық сынамалау жұмыстары кіреді. Барлау жоспарымен сәйкес лицензияланған Берлен учаскесінің аумағында дала геологиялық барлау жұмыстары білікті мамандары бар арнайы мамандандырылған ұйыммен келісім шарт бойынша жүргізіледі. Жұмыстар жылы мезгілде сәуір-қараша айлары аралығында жүргізіледі. Зертханалық талдау жұмыстары аттестацияланған аккредиттелген зертхана мен ВК Lab Service жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен келісімшарт негізінде жүргізіледі. Топогеодезиялық жұмыстары сәйкесінше рұқсаты бар арнайы мамандандырылған ұйыммен келісімшарт арқылы орындау жобаланған. Барлау жұмыстарына жұмылдырылған кәсіпорын жұмысшыларын орналастыру үшін далада лагерін пайдалану қарастырылған. Дала лагері вагон үйірмелерімен жабдықталған. Үйлердің ішінде тамақ дайындау, душ бөлмесі, дәретхана, қолдың терісін зарарсыздандыратын антисептиктер, төсек жабдықтары, ыдыс-аяқ, тұрмыстық және мәдениеттік қажеттіліктерге арналған заттар сұранысқа байланысты болады. Дала лагерінің үй-жайларына қозғалмалы вагоншалар және асханашы вагоншасы жылыту үшін және жұмысшылардың гигиеналық процедураларын іске асыру үшін отын көзі ретінде көмір пайдаланады. Пештерді тұтату үшін ағаш отын пайдаланады. Дала лагерін ұйымдастыру кезінде дәнекерлеу электродтары қажет болады. Белгіленген қызметті іске асыру кезінде қоршаған ортаға жалғыз эмиссия түрі атмосфералық ауаға 13 шығарынды көзінен 16 таулы зиянды заттардың шығарындысы 6,176 тонна жылына құрайды. Қоршаған әсерді бағалау қорытындысымен бекітілген көрсеткіштерден аспайды. 2024 жылы 4,158 тонна жылына 7,141 грамм секундына, 2025 жылы 5,141 тонна жылына және 8,13 грамм секундына шығарындылар көзделген. Белгіленген қызметті іске асыру үшін су ресурстары шаруашылық тұрмыстық соның ішінде ішуге жарамды және өндірістік қажеттіліктерді қамтамасыз ету үшін қажет. Сумен қамтамасыз ету үшін сырттан әкелінген су қарастырылады. Жер беті, жер асты су көздерінен су алу жойылған. Техникалық сумен қамту қайтарымсыз. Шаңды басу шараларын өткізген кезде және бұрғылау жұмыстарын жүргізу кезінде керек.
Шаруашылық тұрмыстық аққабай суларды қозғалмалы биожетханаларға жинау қарастырылған. Кейін арнайы көлікпен тазалауға тасып шығарылады. Жер үсті суларына, жергілікті жердің бедеріне және жер асты суларына төгінділер жойылған. Қауіпсіз қалдықтардың үш түрі пайда болады деп болжануда. Кәсіпорынның қызметкерлерінің өмір тіршілігі нәтижесінде пайда болатын қатты тұрмыстық қалдықтар, күл қош қалдықтары, дәнекерлеу электродтарының қалдықтары. Геологиялық барлау жүргізілетін әр учаскелерде қалдықтарды уақытша сақтау мақсатында жабылатын қақпағы бар арнайы металл сыйымдылықтардың пайдалану қарастырған. Физикалық әсер ету геологиялық бөлінген шекарадан аспайды. Бұл шудың таралуын үлгілеу кезінде дәлелденген. Қоршаған ортаға компоненттерінің жағдайын қолда бар мемлекеттік бақылау деректері бойынша радиациялық бедер табиғи рұқсат етілген мөлшерден аспайды. Барлау жұмыстары кезінде топырақтың құнарлы қабатын алуды көздейтін тау-кен үңгілеу жұмыстары қарастырылған. Алынған топырақтың құнарлы қабаты игеріліп жатқан тау-кен үңгілерінің жеке қырында уақытша сақталады. Арықшалары мен сынамалау аяқталған кезде арықтарды қайта көму, алынған топырақтың артының құнарлы қабатын бұрынғы орнына қайта салу арқылы топырақ құнарлығын қалпына келтіреді. Ары қарай осы жерге жақын орналасқан жерлерден өздігінен өсу қабілеті жоғары өсімдіктер өздігінен көбейіп өседі. Белгіленген қызметті іске асыру кезінде өсімдіктерді шикізат ретінде пайдалану қарастырылмаған, өсімдіктер әлеміне әсері болмайды. Фауна санына, түріне, генофондына, тіршілік ортасына, көбею шарттарына, көшу жолдарына, көп шоғырланған жерлеріне объект кері әсерін тигізбейді. Белгіленген қызметтің іске асырудағы негізгі мақсаты пайдалы қазбалардың қорын табу және санау. Оларды өндірудің тиімділігі мен мүмкіндігін бағалау. Пайдалы қазбалардың жаңа кен орнын ашу аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына әсерін тигізеді. Жобалық шешімдерді іске асыру кезінде белгіленген әрекетті оның қалыпты жағдайда жұмыс істеу атмосфералық ауаға зиянды заттарының нормаланған шығарындыларынан есептелген қоршаған ортаға әсер аз мөлшер болады. Қолданыстағы заңнамалармен бекітілген өрт және өндірістік қауіпсіздік қағидаттарын сондай қауіпсіздік техникасы мен машина мен механизмдерге қызмет көрсету және пайдалану қағидаттарын сақтаған кезде белгіленген қызмет кезінде апаттар мен оқыс жағдайлардың туындау мүмкіндігі жойылады. Небольшой доклад. Если есть вопросы? Рахмат. Просьба представьтесь, чтобы потом можно было протокол заложить хотя бы. Мы салон другой, но нормально пора. Чайный экологиал. Айтингтарван, хаусы, холжайда. Судар, жерасты сулары, шаң тозаң және техникаларыңыз жүреттіңіздер. Соның бәрін қадағалайсыздар ма? Ана жердің бетін қопарасыздар мысалы техникалармен? Или бұрыт етесіздер ма? Біз оны... Және айтып жатыр ғой ана, қызыл кітапта неткен құстардың несі бар дейді. Арықтардың әгі, жерастың сулары. Пайдамын, әгісілердің базылары со жерде. Бұлақтар, жерасты сулары, шөптер, өсімдіктер, фауна деп жаңа айтты. Солардың бәрін. Соныңдардан 15 километр жерде. Енді сіздер бұлай қарай болашақта енді техника жүреді ғой. Шаңның бәрі енді желмен ауылға келеді, ауыл халқына, экологиялық олда. Және өрт бар ішінде және. Ол жақтан және семей орманның, дала орманы дейді. Тоғайлар бар, өздеріңіз көрген шығарсыздар. Таулардың сайларында. Сондай қауіпсіздіктер, сол жалпылама сұрақ, бірінші сұрақ. Екінші сұрағым, сіздер және өздеріңіз жүргізесіздер ғой компания дедіңіздер ма? Соның енді салық жағы, мына жергілікті неге Қапанбұлақ ауылдық округіне ана барлау жұмысын жүргізетін геологтар және солардың несі салықтар төлейді ғой жұмыс бастағаннан кейін заңнама бойынша. Сол осы жерге түсе ма сол бойынша сұрақ. Мына ауылдық округтің бюджетіне, Қапанбұлақ ауылдық округтің бюджетіне. Салық. Соны айтамын, иә. Налог. Иә, налог, иә. Сол екі сұрағым, иә. Понял, да?
Мынаданы тыңдап отырмыз мына кісі түсіндіріп айтып береді. Вот смотрите, по поводу краснокнижных, да, действительно там попадает, поэтому была исключена эта территория, потому что она же неприкосновенная, не имеет права туда входить, нет. Нам согласовали только при условии, что на эту территорию никто не будет заходить. То есть там было прям четко, вот во всей разрешительной документации, четко прописаны координаты, за которые Даникер Жол не имеет права выходить вообще. Только при таком условии разрешена разведка. То есть на контуры границ деген бар. Это раз. Во-вторых, там предусмотрены мероприятия по рекультивации и возвращению растительного покрова назад, чтобы было, чтобы восстановилось. То есть, когда проведена работа, те же шурфы, чтобы они обязательно были рекультивированы и возвращено все в обратное состояние. То есть, чтобы проходящие там животные, мигрирующие, чтобы кормовая база не потерялась у них. Как бы такие, это обязательные условия, по которым дали эти разрешительные документы. В случае их несоблюдения, как бы, ну, очень большие проблемы будут у предприятия. Как бы, я не думаю, что предприятие осознанно пойдет на такое. У нас благо, врачи техникалар такое ванда, без у нас площадка стенис. Площадка ларнеткенде, у нас растительный слой бар. Где-то надо вон весь по 20 сантиметров, да, без у нас алтостенис. У нас алтостенис, да, без у нас отдельно бір территорияға оны жинаймыз оны. Оны бәрі жұмыстарды бітіргенде, біз ана слой бар ғой, мынадай растительный слой бар ма, соны аламды тағы да тегістейміз былай мынаған. Тегістегенде оны уже сол жақта жаңбыр жауады, нете природные условиялар болғанда, оны сол жақта шөп тағы да өсе береді. Біз оны қалдырмаймыз, потому что ол экологический кодекс бойынша өте көп штрафные санкция бар. Просто бізге оны ешқандай пайда жоқ, оны барып тастауға барып етуге. Оның және айтқан міне родниковый воды дейді ғой, анау бұлақтар болады ғой. Родниковый воды, вот я. Мүшелерді енді сіздер енді бар жерді тексерісіздер ғой. Техникамен барып қазылап. Сол кезде бұлақтардың көзі жалып қалуы мүмкін. Жоқ, біз оны былай ғой, біз көп жерде біз оны разведканы істейміз ғой. Оны бұлақ жерде біз оны никогда нетпейміз. Ол Құдайдан қорқамыз. Ол Құдай беріп жатыр ғой, суды шығарып жатыр ғой. Оны прямо сол жерде оны мен білемін, оны сіз өте дұрыс вопрос қойып отырсыз. Бұлақ болса, бұлақ болса, біз оны территория көп қой, бізде үлкен ғой территория. Территория үлкен. Бұлақ болса, біз оны отдельно бір территория шығып, сол жақтан біз кетеміз, шұрқы болып. Ол бұлаққа ешқандай оны заң болмайды. Если прям рядом, жақын болса, тогда да, ол су кетіп қалады. Природный был, он был злепим, он был шеттен аламыз. Потому что куда бери в атаку булакну су? Нет, он один тоғайлар, қараған бар, ана жақта енді. Оның бәрі енді экологиялық не ғой енді, мысалы, табиғаттың енді беріп тұрған бізде тоғай көп. Ол өзі неше жыл болды, найзағай түсіп өртенді. Содан қазір қайтадан өзі нормальный болып шығып қалды. Енді сондайларға өрт қауіпсіздігі және сваркан жұмыстар болады. Жоқ, жоқ, оны былай, оны дұрыс айтасыз. Оны сваркан бойынша біз мынандай бір понятие бар, правила противопожарной безопасности деген бар. Вот. Сол жерде огнетушительді болады, потому что су бары привозной ғой. Если бұлақта су болса, тогда содан пайдаланамыз. Но оны қалай пайдаланасың, су ағып жатыр ғой. А так бары привозной су болады. Сіз өте дұрыс вопрос қойдыңыз, ана техника жүреді, анау жүреді деген. Бізде мынандай специальный машина бар. Кішкентай машина, оны бочка бар да, и ана суларды нетеді. Қазір ана жолда бар ғой, сеп атыр ғой. Ол суда шан болмасын. Потому что бізде оны расчетная эмиссия деген бар. Экологический расчетная эмиссия деген бар. Оны қарызсыз айтып жатырсыз, а налог түсе ме, түспей ме деп. Ол экологический кодекс бойынша разрешение на эмиссию алғанда, біз аламыз ғой разрешение на эмиссию, алғанда выбросы бар. Выбросы бар. Сол выбросыларды біз налог төлейміз. А ол налог именно сізге мынаған түседі. Район Колбатовский район ғой, Жармейский район ғой түседі. Местный бюджет. Если оны неткенде, тогда акым бар ғой, сізде акымыз бар ғой, ол сол жерде барып, или маслихатпен ба шешу керек па қалай. Потому что содан сіздің расчетный счетыңызға ақша түсу керек. Ол сразу былай-былай түспейді, ол сразу облысқа түседі, облыс районға түседі. Район берем. А?
Район он уже акым өзі нету керек оны, шешу керек оны. Я, ну, ол, біз оны не таймаймыз оны, былай-былай түсірі деп, ол налог на эмиссию біз төлейміз, ол сразу Астанаға түсет, Астана уже облысқа түсет, облыс уже районға түсет, да? Біз оны айтамаймыз оны, оны даже специальный счет жоқ, что именно мынаған түсу керек, деп, ол бары вертикально ғой кете береді. А так, біз оны төлейміз, расчет на эмиссию, да, экологияға біз обязательно төлейміз. Және сіздердің тағы бір не? Жылы күндері разведка жұмыстарын сәуір айынан, апрельден, ноябрьге дейін қойып жасайтын. Не сонда? Сол кезде лагерьде твердый топливо дейді, көмір пайдаланасыздар. Оның бәрі экологиялық не ғой, оның бәрі тоже. Көмірдің выбросы қой, ол да, көмірдің несі. Бізде оны слишком көмір бір 10 тонна, 20 тонна алмаймыз оны. Вагон. Он не, вагон чекочки де, он шығарды выбросы да көп емес. Оны мынандай выбросы да болмайды. Ауылда да көмір жағып отыр ғой үйлерде. Өрт сол өрт жағын. Оны біз сол айтады ғой. Жаңа айттым, жаңа солайлар бола ма? Темір, металлический контейнерлер сияқты мусорный несі. Жоқ, конечно, ол бар, ол не то, что мусор, ол бытовой мусор, ол даже электродтар бар ма? Соны да отдельно біз жинаймыз оны. Мусор бола ма? Бар не дейміз, потому что табиға ғой, оны қарау керек. Мысалы, енді мен айтайын деймін, ан жақтан түк шықпай қалған жағдайда, мысалы, шықсын енді. Олсын. Енді болашақта сіздер кетесіздер, ол жет, барлап-барлап тексеріп жүрмістер. Оның кейін ертеңде қалады ғой, мысалы, біздің округтің жері, мына кісілердің малдары бар, қаншама, басқа кісілердің малы бар. Енді даланың жабайы жануарлар бар, оларға бәріне сол не ғой. Дұрыс, дұрыс, мен келісіп жатырмын. Сіз өте жақсы вопрос қойып жатырсыз. Оны программа бойынша, оны біз разведка істейміз ғой. Разведка істегенде біз оны рекультивация істейміз оны. Рекультивация деген, это первоначальный, не дейді анау, первоначальный видке біз создаған дейтеміз, да? Бірінан қалай болған. Солай істейміз. Айтып жатырмын ғой, ана растительный слойларды алып тастаймыз. Сосын тағы да бар неткенде оны тегістейміз де, кейін соларға нетеміз, қоямыз, чтобы шөп өсу керек. Малдар бар, сондайлар нететін. А так, например, біз оны қазып-қазып тастап кетуге оны болмаймыз, потому что біз оны рекультивация істегенде, біз оны Южказы, Востоказы, Недраға тапсырамыз отчеттерді. Сосын ана УПИР деген бар, управление предпринимательства индустриального развития области бар. Оларға да отчет өткіземіз, оны бәрі суретке түсіреміз. Сондай. Өткенде мен Қалбатауда бір акымын сөйлескен, сол айтады акымын и отдел бар ғой, земельный отдел. Земельный отдел, бір жас жігіт, районның бір отделін бастығы. Сол маған айтады, Асқараға дейді, қалай болады дейді, заң дұрыстық, қалай нетеміз дейді, бір компанияда да келген дейді. Бәрін деді экскаваторлымын, тракторлымын, бәрін қопарып-қопарып тастап, түкте семей атырды, кетіп қаған дейді, ол бәрі нетеді ғой, зиян ғой дейді. Біз дейді, сотқа барамыз, сотқа нетеміз, сот түкте дейді семей, потому что олар айтып атыр дейді. Бізде разведкаға алғанда 6 жылға алғамыз дейді, 6 жылға. Біз разведка істеп атырмыз дейді. Мен айтты, біз Құдайдан қорқамыз, біз оны солай семейміз атырдық қосып. Бізде только шурфование деген. Өзіңізді білесі ғой шурфование деген. Мынадай шурфы нетеді. Бірінші площадка нетеді. Деді қанша, деді, может, 10 квадрат па, 12 квадрат па сондайлады. Площадкесі бірінші растительный слой алып тастаймыз. Нетеміз, шурфовать нетеміз. Кейін еткенде шурфова бар ғой. Оны көміп тастаймыз да. Оны сверху ана растительный слой бар ғой, соны аламыз да, төсе саламыз оны. Оны проекттерде оны бар бізде сондай жұмыс істейді. Потому что біз оны, ол өте сынды вопросымыз, өте күшті вопрос. Ол экологический вопрос, потому что кім біледі оны не болатын. Потому что қазір открытый способ істейді, бар қасып тастайды, оны желі бар, ана бар, малдар оны етіп жатыр. Потом ана шан бар ғой, шан, топырақ, ана басқа ана шөпке түседі оны. Бұлайда кім оны қойлар ма, жылқылар ма, олар жейді. Кейін оны ауырады, оны біз да білеміз оны. Оны потому что біз компания бұрын жол салғамыз біз. Мына программа Нұрлы жол деген бар ғой қазір. Сол, бізде біраз карьеріміз бар.
тас карьерамыз бар, мынандай КПС карьерамыз бар. Бізді оны рекультивация қарысып жатыр. Бар бітіріп атымыз оны. Оржарда егуш карьерамыз бар. Зайсан ауданда рекультивация істеп, қазір мыналарды кадастрлық нөмірлерді аннулировать не істеп, олар уже местный исполнительный органда. Просто чуть-чуть отступление айтып отырмын да. Сол жерлерді қазір районный фондқа өткізген. Оны керек барып, тексерген, комиссия барып тексерген. Қалай біз рекультивация істедік? Істедік па, істеген жоқ па деді. Ол да точно сондай болады. Комиссия істейміз, комиссия барады, қарайды, тексереді оны. Облыстан барады. Облыстан где-то 4-5 комиссия барады. Районнан отдел земельных отношений барады сол жерге комиссияға. Рекультивация. Рекультивация істеу үшін полностью документациялар бар бұрын үшін оны комиссия келеді, комиссия тексереді оны. Если комиссия қабылдамаса, біз тағы да рекультивация істейміз оны. Сондай ол. Бәрекелді, сіздерге сәттілік енді. Рахмет көп көп. Салықтарыңызды сіздің бюджетке түсірсеңіздер. Рахмет, рахмет. Өткенде, өткенде 22 жылда біз өткіздік қой, өшінде жиналысты. Соны ақымыз айтқан, но это нереальный ғой, былай қарасаңыз. Біз Алматыда ғой, біз компания Алматыда, сол налоговыйда өшерге регистрация сендер, өткенде болдыңыз ол совещайында айтқан. Он фактически болмайды, потому что бізде көп жерде объекттеріміз бар. Бізде Қарағандыда объекттеріміз бар, Талдықорғанда объекттеріміз бар, Алматы облысында бар, Жетісу облысында бар, Абай облысында бар, Шығыс Қазақстанда бар. Солда, оны біз бар. Но именно бізде қалай, например, шешім шықты ғой, шешім шығады, қазір разведка істеп жатырмыз ғой. Разведканы бітіргенде, кейін уже әкім, біз арыз жазамыз ғой. Әкім бізге на основании лицензиядан, на основании мына қағаздарда ол шешім қаул шығарады. Қаул ғой, постановление ғой, или решение ма. Постановление шығарады. Отводе земельного участка для добычи деген. Вот для добычи алғанда біз аламызда постановление аламыз, постановление бойынша біз договор болады бізде, аренда земельного участка. Ол договорға да договор бойынша біз ақша төлейміз, да? Ну, арзымайтын ақша, но все равно ақша төлейміз. Кен госакты аламыз. Қазір бізде только разведка. Біз оны білмейміз, бізде госакты да жоқ. Постановление бар, алдық постановление, қаулы алдық разведкаға. Қазір біз разведка істейміз, біз оны да өзіміз де білмейміз. Бар ма, алтын жоқ па, оны лаборатория өздері айтады бізге. Но экологический требованияларды біз оны нетеміз, ұстаймыз оны. Потому что ол, біз халық біздікі ғой, біз шақа кетпейміз ғой. Ол келешіп біле ойлану керек оны. Яна, бүгін көреміз ғой, көршім жақта. Енді өздеріңізді біліп отырсыздар ғой, бір ауылда. Күршім бес, ол анау Күршімдер районда. Иә, ол Маралды дейді ма? Маралды, иә, иә. Сол жерде өте нашар, өте нашар. Сондай өте нашар. Олар халық вообще былай қарасаң, обалда халыққа да. Үйлер құлап жатыр ғой, үйлер құлап жатыр. Не ол қандай масқара ма? Ну, оны өзіңіз білесіз ғой, кімдікі ол. Біреуге зан тиеді, біреуге зан тимейді, оны өзіңіз білесіз ғой. Әдейі түсінікті бауырым. Сол үшін сондай. Жақсы, мен сіздерге де көп рахмет. Уақытыңызды бөліп. Зиян шегетін мен екен. Мен әне жерде 5 жыл бойы бар. Осы отырған жерде. 450 жылқы бар. 200 сиыр бар. Сонда әне жерде елдің ортасында мен ғана бітірім бар. Енді олар шаң шықпай нетті. Екі өлім жолы бәрі зиян ғой ол. Енді мен бүгін әйбетті сөйлеп беттім. Еті тағылым мақты келді. Ол бұлай айтады. Ең мақтысы бұлай айтады. Мен бұлай ойлап жатырмын. Ол бүгін жаңағы бюджетті осы ауыл отырғаннан кейін бәрімізге бірдей осы ауыл алса дейміз. Оны ана жерге қойсам осы вопрос. Оны ақсақал облыстан ауданға ғой, ауданды боқта тимейді біз отырып отырмыз. Оны мен оны біз де оны шеше алмаймыз оны. Біз оны шеше алмаймыз оны. Потому что бізге қойсаң деп өзім ғой жерге. Оны районный маслихат бар ғой. Районный маслихат. Сіздің депутаттарыңыз бар ғой районда. Сол айту керек та маслихат төрағасына.
Мана, межде хача, межде бар, недропользовательдар бар, мне нет ватр. Сона экология, экология ущерб, не жидде бой, ущерб обжатр бой. Не ушен Халбатау или Баска районда, Баска сельский округа, Джибересо. Бізге жіберу керек деген, сол депутат, сіздің депутаттарыңыз төрағасына айту керек оны. Ол шесі маслихатта шешу керек сол бақыр. Көп кісіге дедім, есен ана жерде, ол азықты болмайды ғой. Малдың бәрі ен жатады. Сол, сол, ол дұрыс вопрос, сіздің дұрыс вопрос. Ол сіздің депутаттарыңыз бар ма, АКМ депутаттар сұрақта маслихатты шешу керек. Бануш қар маслихаттарға полномочия өте мықты қазір олар. Қазақтың жерін мөлшерін білмедім бізге жақын. Бұрын қазған сол жер, сол маңай болу керек енді. Біз оны былай істейміз, біз оны жігіттерді бізден жіберемін сол жерге, разведкаға неткенде. Потом бір уақыт болса мен де сол жерге барамын, Құда қазы, бір жұмыс бастағанда. Барып, сосын сіз айтып отырсыз ғой, сізде сол жерде бар, қораларыңыз бар деп. Кіріп шығамыз, чай ішеміз, отырамыз, әңгілесеміз. Сонда бірге жұмыс істеу керек қой мында? Езімінге бетін кім басын солық істейді, енді өзі бетімізді ташқан өзі істейді. Енді өзің айтып жатқанымыз ғой. Сөзің бар түсінікті. Жақсы, жақсы, жақсы. Көп рахмет сіздерге. Вопросов кел больше, да? Да, да, вопросов. Управление приоритетных ресурсов. Здравствуйте, есть вопросы? Нет. Нет. Да, есть вопросы. Это управление приоритетных ресурсов. У меня такой вопрос. У вас есть согласование с ГУВИ? Так, по всей норме. У нас идет внизу. Сейчас я секунду открою. Этот документ было. Да, есть бассейн. Приложено было в разделе. Детали инспекции тоже есть. Договора пока нету. Почему? Потому что у нас деятельность не начата, договоры не заключаются. Мы гарантийное письмо можем предоставить о том, что будут заключены договора, как только начнется деятельность. Все, хорошо, вопрос нет. Но там вы сказали, что у вас есть краснокнижники, да? Мы исключили эти территории краснокнижников. У нас есть согласование тоже о этом. Территориальные инспекции, согласование вот лесостроительного предприятия там прописано, и там мы включили мероприятие по сохранению животного мира. Вот в разделе это есть. Все, хорошо, вопрос. Все, все, спасибо большое. Тогда слушание считается состоявшимися. Это департамент экологии. Это управление природных ресурсов. Сейчас материалы все эти находятся на рассмотрении управления природных ресурсов, проводится государственная экологическая экспертиза. То есть, видите, они как бы смотрят даже досконально все согласования, то есть просто так тоже деятельность не будет вести. Все, всем спасибо большое. Сейчас я рахмет. До свидания. До свидания.